Ғайбат мәселесі. Мысалы, мынандай бір жағдай болады, байқалмайды деп жатырмын ғой мен. Сіз жұмыстан келе қалдыңыз. Әйеліңіз де манты пісірген, дастарханды қойып жатыр. Бір хабарды естігенсіздер. Аналардың істеген ұят қой енді, иә? Ұят. Ұят, масқара халық. Иман жоқ па? Не нәрсе өзі? Бұл екеуіне не 10 жылдан кейін, не 5 жылдан кейін тура сондай бір сынақ келеді. Адам ойламайды. Манты жеп атып, альхамдулилля, бисмиллямен басып одан құтыла алмаймыз біз. Мәселе мына жақта отыр, проблема, мына жақта отыр. Сондықтан Алла не дейді? Өздеріңді ақтамаңдар, қараңдаршы. Немен аяқтайды? Хуа а'ламу биман иттақа. Кімнің тақуа екенін мен білем ғой дейді. Неменесіне ақтай бересіңдер дейді өздеріңді. Мен білем дейді кімнің шын мәнінде абайлап қорқып жүргенін. Неменеге өздеріңді көрсете бересіңдер өйтіп. Жаңағы сөздер, ана жерде шынында ешқандай күнә болып жатқан жоқ сияқты асылы. Ұят, анау, ұят. Қараңыз қандай мәселе. Біреу, мысалы, жаңағы Абу Бәкір радиаллаху анхудың өзіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қасында отырған кезде бір кісі келіп Абу Бәкірге килігеді. Абу Бәкір отырды, ол кісі тұрады да Абу Бәкірдің алдына тұрып тисе береді, тисе береді, тисе береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жымиып отырады. Жымиып отқан Абу Бәкірдің қасындағы періштені көріп тұр ол кісі. Періште жауап беріп жатыр екен ана кісіге. Абу Бәкірдің орнына жауап беріп жатыр ғой. Асылы сол әдемі, әдемі нәрсе. Өйткені Алла жіберіп қойған да. Абу Бәкір үндемей отыру керек. Содан бір-екі сөзі қозғап жібереді енді қатты. Мына бізде бір қоғамда сөз бар ғой, дастал деген. Жеттің дегендей мәселе. Содан жаңағы сөз қайтарып жібереді ғой Абу Бәкір оған. Бір-екі ауыз сөзін, жаңағы бір-екі ауыз сөзіне жауап қайтарып жіберген еді. Пайғамбарымыз ашуланып тұрып кетеді. Қараңыздар қандай мәселе. Сосын артынан жүгіріп, е Аллахтың елшісі, мен бір нәрсені дұрыс істемедім ба? Көрдіңіз ғой, сіздің көзіңізше маған тисе берді, тисе берді. Тек бір-екі сөзіне жауап қайтарғаным ғой деп. Сіз ашуланып тұрып кеттіңіз, мен қорқып кеттім депті. Жаңа дейді, иннаху кана маака малакун ярудду анка. Жаңа сөзсіз сенің қасында бір періште тұр еді дейді. Сенің орныңа жауапты сол беріп жатқан дейді. Өтірік айтпа, өтірік айтпа деп. Түсіндіңіз ба? Қашан сен жауап бердің, уақаға шайтан, сен жауап берген кезде шайтан келді дейді. Шайтан өзінің келетін уақытын күтіп тұрады. Түсіндіңіз бе? Келе қалды да, фәлә акуну дейді, ақуда мағаш шайтаны. Мен ешқашан шайтанмен бірге отырмаймын дейді. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Сондықтан осы мәселеде дұрыс түсінейік. Кейде біз осы шайтанмен бірге отырмау дегенде біз мынандай бір мәселеде ғана түсінеміз. Кейбір амалдар бар. Қаныңызға сіңбеген, амалыңыз жаңағындай көп кездеспейді. Бір әйтеуір бір жиіркендіңіз, жиіркендіңіз. Мысалы, бір жерде бір әріптестері шақырады, не шақырады, анау бір әріптестеріңіз бір келсеңізші бізге, бір келіп әңгімеңізді айтып берсеңізші сіз. Осындай, осындай деп. Жаңағыдай арақ ішіп қоюы мүмкін, пиво ішіп қоюы мүмкін мысалы. Сосын сіз айтасыз, арақ ішетін жер, шайтан отыратын жерге мен бармаймын дейміз. Мысалы, жақсы бұл. Бірақ енді қараңыз, үйге келесіз. Біреудің сыртынан ғайбат айтып жатқан кезде кіммен отырсыз? Көрдіңіз бе? Просто анау нәрсемен біз ақталамыз. Көрдіңіз бе? Оны ешбір мұсылман ол жаққа барғысы келмейді асылы. Бірақ егер келіп ғайбатты жіберген кезде, сен кіммен отырсың ғайбат жіберіп жатқан кезде? Ғайбатты Алла тағала харам қылды ғой. Біреудің сыртынан сөйлеу, біреуге күлу, біреуді мазақтау. Мысалы, футбол ойнап жүресіз, доп теуіп қаласыз, байқамай біреудің бетіне тиеді, мысалы. Сосын күлуден сақтаныңыз сол жерде. Хо деп күлсеңіз, сіз мен жақсымын деген сөз ол. Жүгіріп барып, бауырым кешірші, байқамай теуіп қалдым дегендей мәселе. Көрдіңіз бе қандай мәселе да? Ақталу деген мәселеден, құрметті жамағат, сақтанайық біз. Көрдіңіз қандай мәселе. Осы нәрсені терең түсінген сахабалар, жаңа Абу Хурайра мен Абу Сағид аль-Худри айтады ғой. Бірде біз пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қасында отырдық та, ол кісі бізге хутба айтты дейді. Хутба айтып, хутбаны бастады дейді. Жаңағы хутбада айтты дейді. Уаллази нафси биядихи. Жанымның иесі Алламен ант етемін. Жанымның иесі Алламен ант етемін. Жанымның иесі Алламен ант етемін дейді. Бір кезде басын төмен қаратты дейді. Абу Хурайра айтып жатыр, Абу Сағид аль-Худри екеуі. Басын төмен қаратқан кезде қорқып кеттік дейді. Енді дәл сол сәтке дейін бірде бір салиқалы амалымыз жоқ дейді. Болды, бастады да ештеңе де бітті. Қазір бір қиын нәрсе айтатын шығар бізге. Содан дейді бәріміз пайғамбарымыз басын түсіргеннен кейін біз де бастарымызды түсірдік те Біздің ішімізде сол сәтте жыламаған адам қалмады дейді. Ант етті ғой деп, қазір бір нәрсені айтады ғой деп. Бір кезде басын көтеріп жымиды дейді. Жаңағы аралықты қараңыз, пайғамбарымыз не үшін істеп отыр? Алла тағаланың қалауымен. Анау аралықта есеп кетті бүкіл мұсылманның жүрегінде. Сөз бе? Өзін түкке татымайтын түрде көрді. Көзге жас келді. Түкке татымайтын. Содан кейін барып пайғамбарымыз басын көтерді де жымиды. Сол күлген кездегі күлкісін айтады, жаңағы Абу Хурайралар айтады ғой, бүкіл дүниеден артық болды дейді ана күлкі біз үшін дейді. Көрсек, бүкіл дүниеден артық болды дейді. Міне, сондықтан бір-бірлерімізге көп тиісе бермеу үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады. Мә мин абдин, қандай да бір құл болсын дейді. Юсолли ас-салаватил хамс, 5 уақыт намазын оқып жүрме. Қараңыздар. Уа ясуму рамадан, Рамазан оразасын ұстап жүрме. Қараңыздар. Уа юхрижу зака, зекетін шығарып жүрме. Осы мәселе да. Уа яжтанибул кабаира, сосын жаңағы үлкен 7 әл-кабаира ас-сабға, өткенде айтылған 7 үлкен күнә еді ғой. Сол 7 үлкен күнәдан аулақ болса, қараңыздар қандай. Илля футиха лаху абуабул жанна, оған бүкіл жәннаттың есіктері ашылады дейді. Қараңыз қандай мәселе. Уақила удхул бисалам, міне сәлеммен кіре қойшы депті. Көріңіз қандай. Сондықтан ешбір мұсылманға ешқашан сыртынан есеп бермеңіз. Өзіңізді өзіңіз есептеу ең маңызды нәрсе. Омар радиаллаху анху айтады: хасибу анфусакум қабла ан тухасабу. Сендерге есеп жасалмай тұрып, бүгін өздеріңді есептеп алыңдар дейді. Ең жақсы нәрсе, қараңыз, үйге келдіңіз мысалы. Үйге келдіңіз, кеш келдіңіз, мүмкін шай іштіңіз кеш, проблема жоқ онда. Егер де жатайын деп жатқан кезде төсегіңізді салдыңыз да, төсекке деген махаббаттан, ұйқыға деген махаббаттан, Раббыңа деген махаббатты сол жерде жоғары шығарып, сол жерде бір 2 ракағат намаз оқып, Раббым, кешірім сұраймын сенен деп, сосын барып ұйықтасаңыз, міне, Алла тағала сізді ешқашан жаңағындай мақтана беретін, ақтала беретін жағдайлардан сақтайды сол нәрсе арқылы. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Өзіңізді сол жерде жөндеңіз жатар алдында. Сіз қай бетіммен ұйықтаймын деген сөзді өзіңізге қосыңыз. Шаман келгенше өзіңіз жылатыңдар дейді да, мысалы. Пайғамбарымыз жылатыңдар өздерің сондай сәтте. Ешкім көрінбейді, бәрі ұйықтап жатыр. Раббыңа деген ықыласыңды аш, күнәларыңды ақтар. Көрдіңіз ба? Өйткені біз қанша өзімізді мақтайық, қанша өзімізді ақтайық, бәрібір біздің кітабымызда тұр, біздің резюмеміз ертең. Соны береді, Алла тағала қолға ұстатады. Ол біздің кітабымыз ол. Ол біздің тарихымыз ол. Оның ішінде история болезнімізге дейін бар. Түсіндіңіз ба? Ауырған, күнәлармен ауырған, неше түрлі жаман қасиеттермен, жаман мінездермен ауырған. Ол біздікі ол. Алла тағала оны жоқтан жасамайды. Ол біздің қолмен жасалған нәрсе. Сол нәрсе аппақ болу үшін жаңағы әрбір түнде міндетті түрде өзіңізден есеп алыңыз. Тақуалықты орында ұстау үшін, мына мысалмен келтірейін, сол нәрсемен аяқтайын. Мынандай 3 кольцоны қойсақ біз, мынау шынжыр. Мына жерде тағы үшіншісі. Түсіндіңіз ба? Егер ортасындағы кетіп қалса не болады? Екеуі ажырайды. Қараңыз, Алла тағала Құранда қалай айтады бізге? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Я айюхаллазина аману. Ей иман келтіргендер, иттақулла. Біріншісін берді. Сосын айтады: «Уәл танзур нафсун ма қаддамат лиғад». Ертеңге не жібергеніне әрбір жан қарасын дейді. Есеп. Көрдіңіз бе? Үшінші кольцоны айтады. Уаттақулла қайтадан. Және Алладан қорқыңдар. Көрдіңіз бе? Егер де ортадағы есеп сіздің өміріңізден ешқашан кетпесе, тақуалық тұрақты қылып сақтап береді Алла тағала. Көрдіңіз бе? Міне осы нәрсе. Неғұрлым өзіңізді есептейсіз? Айтайын. Ешкім біреуді жамандаудан қаласыз. Ешкім жамандай емес. Біреу пәленше істеп қойыпты ғой деген кезде басыңызды төмен түсіріп отырасыз бүйтіп өзіңізді. Я Алла, мені кешірші, мен де сондай істеп қойып едім ғой деп. Кешір, сен ақталатын нәрсе жоқ, түсіндіңіз ба? Әрдайым біреудің күнәсін естідіңіз бе, бірден Раббым оны да кешір, мені де кешір. Осы дұға аузыңыздан түспесін. Бір жамандық біреу істеп қойды, Раббым оны да кешір, мені де кешір. Раббым бәрімізді кешір. Раббым бәрімізді жасыр. Міне. Осы нәрсемен біз иншалла жаңағы амандыққа біраз жақындаймыз да, Алла тағала қаласа. Сол, міне осы иншалла мына фала тузакку анфусакум, өздеріңді ешқашан ақтамаңдар, мақтамаңдар, жаңағы күнәсіз жазықсызбын деп айтпаңдар. Хуа ағламу биман иттақа. Шын мәнінде Аллах тағала жақсырақ біледі кімнің тақуа екендігін дейді. Міне осы тақуалықты Алла тағала баршамызға нәсіп етсін.